Халық штабының мүшелері облыстық жедел медициналық көмек көрсету орталығының жұмымен кездесті. Олар солтүстік қазақстандықтарға азаматтық борыш үшін алғыс айтты, және олар саяси шараның нәтижелерін сөз етті. Қазақстанда атом электр станциясын салу мәселесі бойынша референдумның экзитпол қорытындысы белгілі болды. Сайлаушылардың басым бөлігі атом электр станциясын қолдаған. Бейбіт атом энергиясын пайдаланатын станцияның салынуы электр қуатының тапшылығын шешеді. Сарапшылардың пікірінше, 2030 жылға қарай штаттағы қуат тапшылығы 13 миллиард киловатттан асуы мүмкін. Солтүстік Қазақстанда жыл сайын энергия ресурстарының тапшылығы 3%-ға артып келеді. Референдум это не разовое мероприятие какое-то. Референдум бір еттік шара емес, ол қазақстандық сана мен азаматтық белсенділікті қалыптастыруға бағытталған. Референдум аяқталса да, біз кәсіпорын қызметкерлерімен кездесіп, шешімнің дұрыстығына тағы да көз жеткізгіміз келеді. Референдум белсенді түрде өтті, халықтың 63% қатысты.